Жапония Экспек 2007 көрмесіне келетін ұлттық павильон дайындады. Бұл туралы Токиода күншығыс елінің ұлттық комиссары Тамиясу Накамиуру мәлімдеді. Оның айтуынша, жапониялық павильон үш аумаққа бөлінеді. Біріншісінде энергетикалық проблемаларды реттеуге арналған жаңа технологиялар паш етілсе, екіншісінде мультимедиялық қондырғылар көрсетіледі. Ал үшіншісінде шоу-кейс ұйымдастырылмақ. Жалпы жапондар астанадағы павильон аумағын 1000 шаршы метрге жеткізуді көздеп отыр. Оған осы елдің белгілі композиторлары арнайы ән де жазып жатыр. Дегенмен ұйымдастырушылар көпшілікті заманауи технологиялармен таңғалдырмақ. Айта кетейік, павильон таныстырылымына Қазақстанның осы елдегі елшісі Ерлан Баударбек Қожатаев қатысып, көпшілікті елімізде өтетін дүниежүзілік шараға шақырды.